Қазір еліміздің барлық өңірінде карантин. Соған қарамастан COVID жұқтырғандардың саны азаймай тұр. Қауіпті індеттің кең таралатын жері қоғамдық көліктер болуы мүмкін. Өйткен автобустарда санитарлық талаптар сақталмай келеді. Тіпті аялдамалардағы ескертулерді елемей бетпердесі жүргендер көп. Тақырыпты Алматыдан тілшіміз Жандос Айтпайұлы жалғастырсын. Алып шахар Алматы қаласында ертелеге шабыр сабыр. Жұмысын асыққан жұрт жаман ауруды жұқтырып алам деп ойламайды. Ойласа да басқа амалы жоқ, жанбағыс керек. Ал күнделікті таксимен жүруге қалтасы көтермейді. Санитарлық талап бойынша қоғамдық көлікте арақашықтық сақталуы тиіс. Отыратын орындардың 50% бос болу керек. Алайда орындықтар былай тұрсын, кейде автобустарда тұратын орын болмайды дейді жолаушылар. Жұмысқа жетуіміз керек, уақытында үйімізге жетуіміз керек. Қазір елдің бәрі жұмысқа асығып бара жатыр. Халықта басқа амал жоқ, переполнен. Олардың ойынша бәріне кінәлі қарапайым халық. Олар не істейді? Жұмысынан қалып барады. Керісінше сол жолаушыларға қолайлы жағдай жасау керек. Жүргізушілер артық адам алмау керек. Автобустардың аралық уақытын қысқартсын. Қалада барлық аялдамаларда көшелерде бетперде тағу керектігі туралы хабарлама жазылған. Тіпті 83 мың теңге көлемінде айыппұл салынатыны ескертілген. Бірақ әлі де бәріне немқұрайлы қарайтындар көп. Құдай сақтасын. Жұғатын адамға жұғат, жұқпайтын болса жұқпайды. Маску в офисе забыл, сегодня маску одену и буду маску. Мен жауап беріп отырмын ғой сізге, дұрыс естідіңіз. Ал жақында қоғамдық көлікті неге бетперде тақпайсыз деп ескерткен журналистке Қоқан Лоққы көрсеткен азаматтың бейнесі әлеуметтік желіге тарап кеткен болатын. Құқық саласының мамандары осы жағдайдың анық-қанығына көз жеткізіпті. Аталмыш видеоны саралай келе Алматы қаласының полиция департаментінің криминалды полиция басқармасының қызметкерлері видеодағы кейіпкерді анықтады. Бұл 1992 жылы туылған А есімді азамат өз кінәсін толығымен мойындап қазақстандықтардан кешірім өтінді. Қазіргі таңда іс материалдары әкімшілік кодекстің 425-ші бабы бойынша жиналып, заңнамаға сәйкес шешім қабылдау үшін тиісті органға жөнелтілген болатын. Бұл індеттің қаншалықты қауіпті екенін түсінетін кез келді. Сондықтан талап пен тәртіпке бағынып, тақтанып жүру әрбір адамның міндеті. Жандос Айтпайұлы, Валентин Лобанов, Хабар 24, Алматыдан.